Атырау облысының Құрманғазы ауданына қарасты Көптоғай ауылы маңына орнатылған шекара қоршаулары алынып тасталды. Қиғаш өзенін айналдыра бағаналар тұрғызылса бастағанда тіршілігі өзенге байланған ауыл халқы наразылық танытқан. Бұдан кейін тұрғындар арасында түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Қорғаушылар кері алынған соң қоршаулар келе алынған соң малды өзеннен суаруға және алқаптарға су жеткізуге кедергі болмайды, дейді аудан әкімдігі. Кеше құрған елді бөлген границаны бүгін алып кетіп жатыр. Қазақстан мен Ресей арасында 2005 жылы қол қойылған келісімге сәйкес шекара белдеу орнатылды. Демаркациялық жұмыстары әлі аяқталған жоқ. Дәл осы Көптоғай елді мекені аумағындағы инженерлік жолақтарды айқындау кезінде нөмірі 23-ші және 24-ші шекаралық белгілер арасындағы 1500 метрге дейін созылған қоршау Ресей аумағына кіріп кеткені анықталған. Қазір осы олқылықты жою жұмыстары жүріп жатыр. Аталған инженерлік құрылғыны өту сызығын өзгерту бойынша жергілікті тұрғындардың тарапынан қандай да бір өтініштер болатын болса, бұл сұрақты шешу бойынша құзырлы органдар сыртқы істер министрліктеріне тағы басқа органдарға өздерінің әкімшіліктері арқылы шығуларына болады.